Армысыздар, Атамекен бизнес арнасында Азбергенов Спортвью бағдарламасы, оның жүргізушісі мен Жігер Азбергенов. Біз бүгін Сарыарқа велотрегінің мұз айдынында тұрмыз. Осы жерде шорт-тректен Қазақстан ұлттық құрама командасы Қазақстандағы жаттығуларын үнемі жасап тұрады. Ал бағдарламамыздың бүгінгі қонағы дәл осы шорт-тректен ұлттық құрама команданың белді мүшесі Абзал Әжіғалиев. Абзал, бағдарламамызға қош келдіңіз, келісім бергеніңізге көп-көп рахмет. Енді қысқа маусым әлі де жалғасып жатыр, бірақ өкінішке орай, сіз жарақат алып қалғаннан кейін, сіз үшін биылғы маусым аяқталды деуге болады, е? Иә, аяқталды. Осы желтоқсан айында біздің Алматы әлем кубогынан кейін, біздер Новогорск қаласында, тренировкада, мұз айдында жарақат алдым. Сонан бері мұзға әлі шыққан жоқпын, емделіп жатырмын. Енді оған дейін, енді биылғы қысқы маусымды атап өтетін болсақ, өзіңіз бірнеше әлем кубогының кезеңдеріне қатыстыңыз. Алғашқы сол жалпы осы биылғы жылдағы жарыстар бойынша айта кетсеңіз. Осы жаңа сезонда біздер Ресей мемлекетінде Ресей спортшыларымен бірге дайындалдық. Сол олардың чемпионаттарында ең басында қатысып, өздерімізді сынадық. Коломна қаласында әлем кубоктарының алдында. Ресейдің ашық кубоктары. Иә, Ресейдің ашық кубоктарында өздерімізді сынап, бізге рұқсат берді. Негізінде алғашқы рет Қазақстан болып біздің құрама қатысты. Сол жарыста бірінші, екінші орындар алдым. Сол жарыстардан кейін біздерде әлем кубоктары басталды. Сол бірінші әлем кубогы бізде Канада елінде болды, Калгари қаласында. Сонда өзімнің жақсы көретін дистанциямды, сүйікті 500 метрді күміс медалімді алдым. Сол бір жұмадан кейін бізде Америка қаласында әлем кубогы алды, оған бара алмай алдық. Визалық проблема болды, сонымен бара алмай алдық. Содан кейін елге қайтып, Қазақстанда бір жұмадай дайындық, сосын Новогорск қаласында бір екі жұмадай дайындалып, Алматы әлем кубогына дайындалдық. Сол әлем кубогы сонда өтті. Аллаға шүкір, қола медаль алдық. Енді Алматы туралы жеке сұрағым келеді. Өйткені енді бұл біздің еліміздің шорт-трек спорты үшін өте бір сондай маңызды, елеулі тарихи жарыс болды. Өйткені тұңғыш рет шорт-тректен әлем кубогы өз елімізде өтті. Жалпы алған әсерің қандай? Енді сен негізі өз жанкүйерлерінің алдында бұған дейін де өнер көрсеттің ғой. Әлем кубогы енді оның деңгейі басқаша дегендей. Иә, осы сәтті жаттықтырушылар, жас спортшылар өзімде күттім. Біздің өзіміз елімізде осында әлем кубогы қашан болады екен деп. Осындай сәт түсті, бізге Алматы қаласына алғаш рет әлем кубогы өтті. Сол әлем кубогы басталған кезде мен өзімде қобалжу болды. Өйткені мысалы мен қаншама медаль алсам да басқа елдерде өзіміз елімізде алған ыстық ерекше, және де көп деген жас спортшыларға басқа қалалардан келіп шанс болды қарауға, өз көздерімен әлемнің үздіктерін көруге, әлем үздіктерін өз көздерімен мысалға қолтаңба алып суретке түсіп дегендей. Сол жарыста өзіме, өзімнің жанкүйерлерімді, өзім халқымды қуантқым келді. Сол қолым медаль алғанда өзім қатты қуаныштым, және жанкүйерлерімді қуанышты деп себептеймін. Өзіміз елімізде болғасын қатты қобалжу болды, жауапкершілік сезіндім. Бірінші күні жанкүйерлер аз болды, өте аз болды. Сол ойладым, бірақ екінші күні финал жарыстарына келгенде жанкүйерлер көбейіп мені қолдады. Сездің ғой, қолдаған сездім. Біздің команда, бүкіл тренерлер мен команда спортшы, әрбір спортшылар, қыздар мен балдар қолдауды сезінді, жақсы жүгіре бастады сол екінші үшінші күндері бастады. Ал енді осы жолы енді сіздер әлем кубоктары кезеңдерінде енді араласасыздар ғой, мысалы шетелдік спортшылармен. Біздің елде өткен жарысқа да белгілі спортшылар келді. Жалпы олардың Алматыдан алған әсерлері қандай? Сіздермен өз ойларымен бөлісті ме? Иә, біздерде мысалға әрбір елде жаңадан жарыс болып жатқанда бізде мұзды сынайды ғой, бізде мұз қалай екен, жылдам сарғанайды ма екен, мұз коньки ұстайды ма екен.
ең алғашқы тренировкадан Голландия командасы бірінші сырғанады, солар айтты. Мұз жылдам, бізге ұнайды. Мында керемет мұз айдындарым бар екен, жана-жана үлкен. Және де Канада елдері көп елдер мақтады. Бәріне ұнады, келесі де осындай жарыстар көп болса екен деп. Ойдан шықты деп ойлаймын бүкіл командалары. Ал сол шетелдік спортшылар Алматыны серуендеп үлгерді ме Алматы қаласында жүріп? Енді әрбір конькиші үшін, мысалы, медеу мұз айдыны бір ерекше ғой. Оны білмейтін конькиші жоқ деуге де болатын шығар осы медеу. Сол туралы айта кетсеңіз. Оларда, мысалға, жарыстың алдында біздерде 3-4 күн болады. Дайындыққа және де бос уақыттар болады спортшылардың. Сол кезде спортшылар әрбір елдің барып қараған медеуді. Және де бәріне ұнаған, өте керемет табиғатты тау. Сондай тауда бейтікті мұз айдыны оларға әрбір елде ондай мұз айдыны жоқ деп ойлаймын. Және де бәрі таңғалып, мақтап айтып жатыр. Неге осындай керемет медеуді, неге осындай әлем кубоктар жарыстар өтпейді екен деп сұрақ қойып отыр. Енді ойлаймын, болашақта жарыстар болады деп ойлаймын медеуде. Енді қысқы маусым өзіңіз үшін аяқталды, бірақ енді біздің спортшыларымыз әлі де өз бақтарын сынайды. Алда үлкен-үлкен жарыстар тұр, оларда одан кейін барып әлем чемпионатымен қорытындыланады ғой да, биылғы қысқы маусым. Иә, осы айда бізде екі жарысымыз бар. Универсиада жарыстары, студенттер арасында және де әлем чемпионаты болады. Ең соңғы жарысымыз әлем чемпионатында. Әлем чемпионатында бізде Нұрберген Жұмағазиев және біздің жас спортшымыз осы сезонда бірінші рет қатысайын деп отыр, Әділ Галиахметов. Және қыздардан біздердің эстафетадан алғаш рет, тұңғыш рет эстафета командасы болып, құралып, отборды өтті, солай айтуға. Мен өте жақсы нәтиже деп ойлаймын осы қыздарда да. Енді сәттілік тілеймін өз командамда. Енді ең қиыны спортшы үшін осы жарысқа қатыса алмай, өзінің командаластарынды теледидар арқылы не болмаса трибунадан отырып көру ең қиыны сол шығар спортшы үшін. Иә, мен осы жарыстарда енді ол басқа елдерде боласын, интернеттен, телевизордан қарап жанкүйер болып отырамын. Бірақ өз командама көмектескім келеді және де жарақат алып қалғаннан кейін кішкене қобалжуады. Қалай кері қайтамын, яғни жарыстарды кішкене сағынасын. Бірақ осы шорт-тректе, осы сезонда көп спортшылар жарақат алды. Ең жаманы спортшыларға жарақат алуы. Соны енді шүкіршілік етіп, кері қайту керек деп ойлаймын өзімен. Енді жаңағына өзіңіз Әділ Галиахметов туралы айта кеттіңіз. Әділдің бір сұхбатынан оқыдым. Абзал, сізге қарап ол бой түсейді екен, сізді үлгі тұтады екен, және де өзіңіз Әділмен былай оңаша әңгімелесіп, оған ақыл кеңесіңізді береді екенсіз. Иә, мысалға біз бір қаладан, біз Орал қаласынан, ол кішкентай кезінен бірге өсіп, қасымда өсіп келе жатыр. Өзімнің жарыста көп көргендерімді, білетіндерімді шамамен үйретем, мысалы оның білмейтін заттарын. Өте талантты спортшы деп ойлаймын. Біздің, мысалға, осы соңғы олимпиадын ба, білмеймін әлі. Осы өте талантты спортшы, әлі де ол спортшыды бәрі алда деп ойлаймын. Енді осы айда бізде Болгария елінде, София қаласында әлем чемпионат болады, сонда медаль алады деп ойлаймын. Енді сіздерде шорт-трек спортында әрине жылдамдық қажет, бірақ бұл көбінесе бір жағынан тактика өте қажет болу керек сияқты, өйткені бір қарсыласынды қапыл қалдырып кететіндей бір әрекеттер қолдану керек қой. Сондай бір құпия заттарыңызды айттыңыз ба біздің спортшыларға, осы неге кеткен әлем чемпионатына баратын спортшыларға? Иә, мысалы біздерде позицияны дұрыс таңдау деген сияқты. Әділ Галиахметовтан басқа біздер жас спортшылар бар. Соларға мен шамамен өзімнің ойымды айтып тұрамын, оларға
мысалға, әрбір біздерді дистанциялар бат, 1500 метр бат, ол онда басқа дистанция, 500 метрді басқа, мен өзім дистанциям 500 метрді, ол бәрі ойлайды, жылдам-жылдам дистанция, финиш деп. Негізінде сол дистанцияда, мысалы, 40 секундта айналу өтеміз сол дистанциямен. Сол дистанцияда әрбір крукта тактика керек. Мысалы, ең басында стартта мүмкін соңғы мәреде әрбір тактикалар бар, сол білгендерімді жас спортшыларға айтып тұрам. Бөлісіп өз ойымды. Жас спортшылар дейміз, шыны керек, бізде осы шорт-тректен қазір көптеген талантты спортшылар шығып жатыр. Оған осы жақын өткен Южно-Сахалинск қаласында болған Балалар Азиясы, Азия Балалар атты халықаралық тұңғыш рет өткен қысқы ойындарда біздің спортшыларымыз өте жақсы нәтижелер көрсетті. Тіпті оңтүстік Кореяның елдерін алдын орап кетті. Иә, өте жақсы нәтиже көрсетті. Команда 5 адам жиналды. Балдардан да және қыздардан да. Қыздардан біздерден күміс медаль алды, балдардан біздерден алтын медаль. Кореецтерді, негізінде Корея елі осы шорт-тректен өте қатты дамыған. Осы жастар арасында өте қамды. Соған қарамастан біздің жастар арасында сол Қазақстан құрамасы балдары ересек алтын медалін ұтып алды және де ол деген біздің шорт-трек спортында алғаш рет біздің әнұранымыз ойнап бірінші орын алып және осындай әлемдік жарыстарда. Енді шорт-трек спортында әрине бұл жеке спорт түрі ғой, әр спортшы үшін командалық тек осы эстафета, бірақ көбінесе осы эстафетаның беделі жоғарырақ, иә? Иә, беделі жоғарырақ, өйткені ол команда болып жиналады. Бір адам емес, 5-4 адам тактика құрып, кім отады екен, және өте қызықты қарағанда. Бірінші кезекте менің ойымша осындай, егер де сенде командалық эстафетаға қатысатын спортшыларың болса, яғни сенің елінде бұл спорт түрі жақсы дамып жатыр дегенді білдіреді. Өйткені әр қашықтықта бір талантты спортшы болуы мүмкін. Я, ол қатысады, елге медаль алып береді. Ал егер де сен эстафетаға қатысатын болса, онда бұл елдегі спорттың ілгері дамып жатқан көрсеткіші. Мен де солай себептеймін. Мысалы, қазір жастар Сахалин қаласында орын алғаны өте жақсы деп ойлаймын. Келесі жылы біздерде олимпиада болады, жастар арасында соған дайындық болады оларда. Енді осы жарыстардан кейін жылдан жылға біздің жас спортшыларымыз өседі деп ойлаймын. Яғни келесі жылы Лозаннада қысқы жасөспірімдердің олимпиада ойындары болады. Бізде Еркебұлан Шамұханов өзіңізбен бірге бір командаласыңыз Лили Хамерге қатысып медаль олжалап қайтқан болатын, иә, халықаралық микс командасының құрамында. Енді қысқы маусым аяқталғанымен, бірақ сіз енді жаттығуды тоқтатпайсыз ғой. Енді қазір оңалту шараларын қолданып жатырсыз. Одан кейін қашан енді мұз айдынына шығуға рұқсат? Мен жоспарым бойынша қазір емделіп жатым. Және де қазір бір 2 жұмадан кейін мұзға шығуға рұқсат деп ойлаймын. Бізде қазір әлем чемпионаты болады. Әлем чемпионаты болғаннан кейін Қазақстан чемпионаты болады. Сол жарыстардан кейін бізде 20 күндей демалыс береді. Командамыз демалады. Мен сол демалмай өзім жаттықтырамын, жалғастыра беремін. Келесі сезонға жайлап дайындала беремін. Яғни биыл ел чемпионатына қатыспайсыз? Биыл жаңа жаттықтырушымен сөйлесіп, ақылдасып, мен өзімнің дайындығымды қарайсыз ғой, бабындасыз ба, бабында емессіз бе деген сияқты. Үлгерсем, мүмкін қатысамын, үлгермесем соған байланысты болады. Енді сіздің енді былай жеке өміріңізге келетін болсақ, қазір енді сіздер көбінесе жарыста жүресіздер, үйде көп болмайсыздар, үйді сағынасыздар ғой енді әрине. Иә, үйді сағынамыз және де өзіміз, мен әрбір спортшы өзі таңдайды ғой, оны ешкім алып келмейді осы спортқа. Өзім таңдағасын мені үйдегілерім түсінеді деп ойлаймын және де күтеді арқашан, қаншама айлап болмасам да үйде. Кейде туған күндерді өткізіп жатам, той сондай керемет. Отбасылық мерекелерді өткізіп жатам, соған қарамасам мені әрқашан үйдегілерім күтіп жатады. Еш өкінбейсіз ғой осындай жолды таңдап алғаныңызға? Еш өкінбеймін, өйткені осы спорт өзіме ұнайды,
Азиялы спорт. Ұнағасын осы спортмен осындай біршама жыл айналасып келем. 15 жылдай болатын бар. 15 жыл оқып болды. Және отбасы туралы айтып отырсыз, жалпы әулеттеріңізде ең басты жанкүйер кім? Сіздің жарыстарыңызды қалт жібермейтін, қарап жүретін. Мен ең басты жанкүйерімді мен атам деп ойлаймын. Бүкіл кішкентай кезімнен шортрек бастаған кезде маған ролик алып беріп, сол кезден бастап маған жанкүйер болып көмектесіп жүрді. Шама келгенше бүкіл жарыстарыма қарап, Қазақстанда болса келіп қолдап отырады. Осы ең алғашқы рет универсиада жарысы болды, сол кезде келіп қолдап. Алматыда өткен жарысқа келді ме отбасыңыз? Иә, ол кезде плакаттармен келіп, жанкүйер болып, Абзал деген жазу жазып, жанкүйер болып келді. Соны басқа елдің спортшылары көріп, сенің жанкүйерлерің отбасыларың келіп отыр ғой деп біз көрдік деп айтып отырады. Ал сізде енді үйде бір арнайы бұрыш бар шығар, иә? Сол жерде сіздің медальдарыңыз, алған мақтау қағаздарыңыз, кубоктарыңызды жинайтын. Оған кім жауапты? Атаңыз ба? Атам да, және де анам да. Менде мындай кішкентай бір қалай айтылады, әйнекпен қоршалған бар. Соның ішінде сөре дейсіз. Иә, сөре, иә. Соның өзіме медальдарымды қойып қоямын, кілтпен кілтеп. Көргісі келетін адамдарға келіп қарау қуады, немесе бұлай көзбен көріп. Санап көрдіңіз бе қанша медаль екен? Кішкентай кезімде санап жүрдім, жарысып жүрдік біздер. Мысалға мектеп кезінде оқып жүрген. Қызық дейсіз. Иә, қызық. Мен ойлаймын, әрбір спортшылар, мысалы, әрбір спортта, жаңадан спорт бастап кеткенде, бірінші медаль, екінші, үшінші, бәрі санап, жарысады. Қызық ол. Сол үшін жарыстан жарысқа жақсы көп медаль алғың келеді, тырысасың. Мотивация береді. Иә, мотивация береді көп. Қызық мұл тез. Ал ең алғашқы жарысыңыз, ең алғашқы алған медаліңіз есіңізде ме? Ең алғашқы медалім есімде, әрең ол деген Мәскеу қаласында болды. Сіз бірден шет жерге шығып жарысқа қатыстыңыз ба, әлде бұл шеттегі алғашқы жарысыңыз ба? Біз мен шорт-трек бастаған кезде мен жаттықтырушым біздер Ресей елінде жарыстарды бастадық, Қазақстан елінде емес, Ресей елінде бастадық. Сол Ресей елінде бастап Уфа қаласында болып бірінші қалаларда жарыстық Ресей спортшыларымен. Және де ең алғашқы медалім сол Мәскеу қаласында екінші, үшінші орындар алдым. Сонда медаль алғанда өте қуандым. Және алғаш рет медаль алып келгенде үйдегілерім қуанып, құттықтап, сенде осы спорттан болашағым бар екен деп мені қолдап жүрді. Ал таңдау болды ма басқа спорт түрін? Мысалы, кейбіреу кішкентай бала бірінші кезекте футболшы болғанды аңсайды, не болмаса қазіргі таңда хоккейші болғысы келеді, біреу боксты таңдайды. Сіз шорт-тректі таңдадыңыз? Шорт-тректі таңдадым. Ең басында менде көп деген спорттарды таңдау болды. Енді бәрі бокс таңдайды біз Қазақстанда. Сонда бокс таңдағым келді, бірақ біздің бокс айналысатын жаттықтыратын жер жабық болды. Бір жұма ма, екі жұма ма. Осыны күткім келген жоқ. Ойладым, велоспортқа барайын ба деп. Велоспорт өзіме қызық болды. Сосын ата-анам қарсы болды. Қауіпті деп. Және де мәнерлеп сырғанау барғым келді, бірақ жекелей емес. Жұптық сайысты. Жұптық, да. Жұптық та, бірақ ол Оралда болған жоқ. Және де сосын шештім өзіме шорт-трек өзім алғаш рет көрдім. Және де өзіме қатты ұнады. Басқа балалармен жарысуға кім бірінші келеді екен деп. Содан бастап сол осы спортты қатты ұнайды өзіме. 15 жылда айналысып келдім. Оралда тағы бір өте танымал спорт түрі ол мұз айдынындағы хоккей, допты хоккейді айтамыз, бенди дейміз, өте жақсы дамыған. Өте жақсы дамыған, иә. Және де әлем чемпионаттарын жақсы нәтижелер көрсетіп жатады. Және бізде сол 2002 жылынан бастап бізде мұз айдын салынды. Содан бастап бізде коньки тебу спорты өте жақсы дамыды бас Қазақстанда, Орал қаласында. Қазір енді біздің ыстық қалаларымызда жаңа оңтүстік қалалар дейсіз. Оңтүстікте, Шымкентте мысалы
музайдын салынып, Кызылорда қаласында музайдын салынып, жақсы-жақсы спортшылар шығып жатыр. Енді 15 жылға кері қайтсақ, қайтадан осы спорт түрін таңдар ма едіңіз? Осы спортты ма? Осы спортты тағы таңдар едім. Осы спортты тағы таңдап, тағы да осы спортпен айналысамын. Өйткені өзіме қатты ұнайды. Енді сіздер Қазақстанның атын шығарып жүрген спортшыларсыздар. Әрине түсінікті, сіз команданың ішіндегі Нұргелген, өзге де Ерке Улансында спортшыларыңызбен доссыздар. Ал басқа спорт түрлерінен жақсы қарым-қатынаста, жақсы араласып тұратын спортшылар бар ма? Бар. Осы жазғы спорттардан Данияр Елісеновпен араласып тұрамын. Осы жақын арада Мерей Ақшалыппен таныстым. Олардың негізінде боксшылар ғой тағы да. Боксшылар, иә. Бірақ қызық спорттардан Денис Тенді білетінен және де Юлия Галышева. Юлия Галышеваның 5-6 жыл білетін сияқтымын. Ол ана Сочи олимпиадасынан кейін бір жиналыста бірге болып, сол кезде таныстық. Содан бері таныспыз. Иә, қазір бізде елімізде монгол спорты да өте жақсы дамып келе жатыр. Егер де шорт-тректен тұңғыш рет биылғы қысқы маусымда бізде осы әлем кубогының кезеңі өтсе, міне осы демалыс күндері де біздің елімізде осы монгол спортынан да әлем кубогының кезеңі өтті. Бұл әрине қысқы спорттың дамуына өте жақсы өзінің ықпалын береді анық. Иә. Және де тағы да басқа спортта дамыса екен деп ойлаймын. Өйткені бізде көп спорттар бар, қысқы спорттар. Сол осы спорттарға жас спортшылар барса екен деп ойлаймын. Барғанда бәсекелестік болады, қызығушылық болады. Мықтылар іріктеліп таңдалады. Және де көп балалар айналса жақсы болады деп ойлаймын. Абзал, енді уақытыңызды бөліп, біздің бағдарламамызға қатысқаныңызға сізге көп-көп рахметімізді айтамыз. Осыдан тура бір жыл бұрын Пхенчхандағы олимпиада ойындарынан кейін біз сізбен сұхбаттасқан едік. Міне араға бір жыл салып, тағы да сұхбаттасудың реті келіп отыр. Көп рахмет сізге. Ең бастысы спортшыға денсаулық тілегім келеді. Одан кейін тек қана жеңістер болсын. Биік шыңдардан көріне беріңіз. Құрметті телекөрермендер, осымен бүгінгі бағдарламамыз аяқталды. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.